Баршаңызға сәлем. Бүгін кереметтей үлпілдеген мак салмасы бар рулет немесе булочкидің жасалу жолымен бөлісетін боламын. Ең алдымен біз салмамызды дайындап аламыз. Ол үшін бізге 250 грамм құрғақ мак керек. Оны жақсылап жылы сумен жуып, өте ұсақ сүзгіштен өткізіп аламыз. Және оны қазанымызға салып, 250 грамм жуылып тазаланған магымыздың үстіне 250 мл су құйып, 150 грамм қантымыз салып, ақырын отта қайнатамыз. Мак жақсылап бұқтырылып, сиропты бойына сіңіргенше шамамен жарты сағат 40 минуттай қайнатылу керек. Әбден қайнап, мак ашылып, бір су тартыла бастаған кезде өздеріңіз байқайсыздар. Сол кезде 50 грамм сары майымызды салып, кішкене ванилин салып, блендерлеп аламыз. Блендерленгеннен кейін макымыз әбден жарылып, бүткіл сиропты бойына тартып, бір әдемі дәмді болып шығады. Салмамыз біраз суығаннан кейін бір жұмыртқаның ағын салып, жақсылап араластырып қоямыз. Салмамыз дайын болды. Қолданылған заттардың барлық нақты мөлшерлерін описание бөлімінен таба аласыздар. Апарамызды дайындау үшін қантымыздың жартысын және сүтіміздің жартысын құйып, ашытқымызды салып, бетіне бір қасық ұн салып араластырып, 5-10 минутқа жылы жерге бетін жауып қойып қоямыз. Неге 5-10 минуттан кейін апарамыз жақсылап көтеріліп, крем сияқты көпіріп көтеріледі. Оған бөлме температурасындағы 2 жұмыртқамызды, 50 грамм сары майымызды және қантымыздың қалған жартысын, кішкене ғана ванилин қосамыз және жақсылап араластырамыз. Оның үстіне шай қасықтың жартысынан тұзымызды саламыз. Оның үстінен қалған жылы сүтімізді құямыз. Және ұнды аз-аздан сала отырып қамыр илейміз. Осы видео пайдалы болған болса, арнама тіркеліп, достарыңызбен бөлісіп, лайк баса кетуді ұмытпаңыздар. Осы рецепт бойынша дайындап көріп, жақындарыңызды қуантыңыздар. Кеңес беремін, сіздерге өте дәмді, өте әдемі болып шығады. Қамырымыздың иін қандырып тұрып, осылай жақсылап, асықпай 5-7 минут бойы илеген дұрыс. Сол кезде қамырымыз иі қанып, ішінде комок ештеңе қалмай, сондай жақсы болып шығады. Енді ыдысымыздың түбіне кішкене сұйық майымызды құйып, қамырымызды салып, бетін жауып, жылы жерге жарты сағатқа көтерілуге қоямыз. Мінекей қамырымыз дайын болды, жарты сағатта жақсылап көтерілді. Өздеріңіз байқаған болсаңыздар, көлемі 2 есеге ұлғайып көтерілген. Біз енді оны теңдей етіп 2 бөлікке бөліп аламыз. Енді бұл қамырымызды жұқалау етіп, оқтаумен жайып аламыз. Және салмамыздың жартысын саламыз. Жартысын салып, осылай рулет қылып ораймыз. Міндетті түрде шетін осылай жауып бекітіңіздер, өйткені ашылып, шашылып қалуы мүмкін. Одан кейін видеода көрсетілгендей жақсылап кесіп аламыз. Және рулеттерімізді осылай әдемілеп, пергамент қағаз төселінген қалыпымызға салып, жаңағы салмамызға салған ақуыздың сарысы қалды ғой, сол сарысына кішкене ғана сүт қосып жіберіп, араластырып, бетіне жақсылап жағып, 180 градуста 15-12 минуттай қызарғанша пісіріп аламыз. Сонымен мінекей булочкаларымыз дайын болды. Міндетті түрде дайындап көріңіздер, өте әдемі, дәмді болып шығады.